армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда сал ауруына шалдыққан 3 жасар қыз балабақшадан қуылды. Аймағымызда ең үздік мектеп формасы дизайны байқауы жарияланды. Онда 1-мен 4-ші сынып оқушыларына арналған киімдердің үлгісі сарапқа салынады. Қарағандыда облыстық жас құтқарушылар слеті өткізілді. Онда әр өңірден келген мектеп оқушылары төтенше жағдайдан құтқару шаралары бойынша сайысты. Қарағандыда сал ауруына шалдыққан 3 жасар қыз балабақшадан қуылды. Білдіршіннің анасы бір апта бойы барған балабақша директора ерекше күтіп баптауға ақша талап етіп ақыры қуып жібергенін айтады. Ең сорақсы жалғыз баста ел мектепке дейінгі мекеменің қызметкерлері балаға қол жұмсағанына сенімдімін дейді. Аяғының ақсандағаны болмаса, 3 жасар Румеса өзге балалардан кем емес. Сал ауруының жеңіл түріне шалдыққан бүлдіршіннің тіпті сөйлеу қабілеті де ақыл ойы да жақсы дамыған. Осыдан болар Лиана Султаева қызын балабақшаға тапсырғанда еш алаңдамағанын айтады. Бірақ әуелі құшақ жая қарсы алған балабақша директора кейін себепсіз қуып жіберді деп өкпелі. Балаңызға жаңа балабақша іздеңіз деді. Себебін сұрағанда маған қызыңыз үшін күнде ата-аналар шағымданады. Ерекше күтім керек деді. Лиана Султаева 3 жасар қызының құдалауына ақша себеп болғанын айтады. Өйткені жекеменшік балабақша басшысы бүлдіршінді күтіп баптауға қосымша қаражат сұраған сөзінше. Ақша беруден бас тартқан соң директор ақыры киімдерімен бірге қуып жіберген. Ал балабақшадағы медбикенің қол жұмсағанын Лиана қызымның өз аузынан естідім дейді. Басымнан ұрды, жылай бер, анаң сені алып кетпейді деді, ал киімдерді лақтырғаны жаныма әсіресе батты. Осыдан бір жарым жыл бұрын ашылған балабақшадағылар қыздың мүгедектілігінің бар екенін білмедік дейді. Айтуларынша баланың анасы соңына дейін жасырып баққан, ал бүлдіршінді соққыға жығып киімдерін лақтырғанын жоққа шығарады. Оғысын киімдері лақтырылған жоқ. Мен бұны ауыратын бала деп қабылдаған жоқ. Мен бұны адам сияқты стандартный ауырмайтын кәдімгідей бала сияқты қабылдады. Ал онсызда бір ай бұрын ғана аяғына ота жасалған кішкентай бүлдіршінді Лиана Султаева шу басылғанша жақындарына жіберіпті. Дегенмен жалғыз бастана баласын дауға қалған балабақшаға қайта жіберуге үзілді кесілді бас тартып отыр. Мирамгүл Салқынбаева, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жиырма бірінші маусым күні абаттандыру, аумақты санитарлық тазарту және көгалдандыру бойынша 2 айлық аяқталады. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов қалалар мен аудандарды қоқыстан тазартуда жүйелі жұмыс істеуді талап етті. Сондай ақ тазалықты қадағалап, барлық заңсыз қоқыс үйінділерін жоюды тапсырды. Екі айлық кезінде аймақтағы проблемалық учаскелерді белгілейтін санитарлық гигиеналық жеке топ жұмыс істеген. Белгілі болғандай, барлық аудандарда заңсыз қоқыс үйінділер толық көлемде тазартылмағаны және жиналған аумақта бірден жаңа қоқыс үйінділер пайда болатыны анықталды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жергілікті полиция белсенді жұмыс істеуі тиіс екенін атап өтті. Бұл жағдайда абаттандыру ережелерін бұзатындарды ұстап, оларға айыппұл салу керек. Я согласен, нужно наказывать. Мен келісемін, тәртіп бұзушыларды жазалау керек. Жергілікті полициямен бірлесіп, жұмыстарыңызды ретке келтіріңіздер. Кім ереже бұзатын анықтаңыздар да бүкіл облысқа жария етіңіздер. Қалалар мен аудандардың әкімдері тазалықты қадағалаңыздар. Ол жұмысты бүкіл жерде атқаруы тиіс. Қалалар да, аудан орталықтарында да, әрбір кентте де. Сондай-ақ аппараттық жиында газдандыру мәселесі де талқыланды. Қазіргі уақытта Қарағанды, Теміртау және Жезқазған газ тарату станцияларын салу жобасы әзірлену үстінде. Аталмыш жоба мен КТГ ұйымы жұмыс істеуде. Раздел проект по городам Жезқазған, Қарағанды, Теміртау. Олар Жезқазған, Қарағанды, Теміртау қалаларының барлық бөлігі бойынша жобаны жүргізуде. Барлық кешендер үшін сомалар кезең-кезеңмен анықталады. Белгілі болғаннан кейін мемлекеттік сараптамаға жіберетін боламыз. Сондай-ақ жобаны ұйымдастырушылар алғашқы стартап кешенге арналған жұмыс құжаттамасының бөлігін әзірлейді. Содан кейін біз уақыт созбай солармен қатар келесі жылдың басынан бастап құрылысты бастаймыз.
Еске сала кетсек, Қарағанды облысында газ тарату желілерінің құрылысы 2019 жылы басталады. Жоба шамамен 21 миллиард теңгеден астам қаржымен бағаланды. Ірі тұтынушылар металлургия, химия, тамақ өнеркәсібі, машина жасау, құрылыс индустриясы және энергетика кешені кәсіпорындары болады. Ажышқын Сесен, Жасыл Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының тапсырмасымен енгізіліп жатқан латын әліпбиі ғалымдармен, халықпен ақылдаса отырып жүзеге асады. Қарағандыға осы істің басығасында жүрген тіл ғалымдары Өмірзақ Айтбаев пен Ерден Қажыбек келді. Олар жергілікті ғалымдармен бірлесе көшпелі жиын өткізіп, латын әліпбиді енгізу жолдарын қарастырды. Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының директоры Ерден Қажыбектің айтуынша, елбасының жарлығымен бекітілген бүгінгі латын әліпбиі бірден қолданысқа еніп кетпейді. Сапалы барлық талаптарға жауап бере алатын әліпби жасалу үшін 1-2 жыл тәжірибе жүзінде ғалымдардың талқылауында болады. Әліпби нұсқасы әріппен дыбысты үйренетін баланың ұғымына жеңіл, тілдік техникалық ерекшеліктер толық ескерілген, халықтың күнделікті қолдануына тиімді болуы тиіс. Жаңа қазақ әліпбиінің көптеген үлгілері мен нұсқалары әзірленді. Бұған түрлі сала мамандары қатысты. Бұл дұрыс та. Дегенмен шымшық сойса, шымшықты армандай деген байқыс. Егер мені соятын болса, қасап сой деген дейді. Мұны солдай-ақ, әрбір істің өзінің маманы болды. Сол маманы әсіресе тіл білімін айналысып жүрген адамдар. Ғалымдардың пікірінше, бүгінде әліпбидің нұсқасы жасалды. Дегенмен халық арасында бұл нұсқаға көңілі толмайтындар да бар. Оған қоса көзге көріне бермейтін кемшіліктер де іс жүзінде байқалады. Сондықтан бұл графиканы тәжірибе жүзінде пайдаланып көріп, тіліміздің дыбыстық, грамматикалық, мағыналық жағынан және техникалық тұрғыда белгіленген талаптарға сай болуын қамтамасыз ету қажет. Екі таңба бар, диграфпен таңбаланған. Енді бұл қатып қалған дүние емес. Біз ғалымдар кейбір мына елбасы ашық айтқан. Мен мына қарарға қол қойғаннан кейін бірден белден басып бұны іске асырыңдар деп айтпаймын. Кемінде әліпби бекітілгеннен кейін 2 жыл ғылыми әдістемелік жұмыстар жүру керек деген сөз бар. Сондықтан бұл осы елбасының тапсырмасының орындалу барысында кейбір жетілдіру мәселелері болу әбден ықтимал. Тіл ұлттың қазынасы, ал әліпби халықтың таңбасын ғана емес, санасын да өзгертуі мүмкін. Сол себепті бұл мәселені терең зерттеп, заман ағымы мен болашақ ұрпақтың қамында ескеру керек дейді ғалымдар. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының Атамекен кәсіпкерлер палатасы ең үздік мектеп формасы дизайн атты шығармашылық байқау жариялады. Конкурсқа қатысуға ниет білдірген кез келген адам өтініш бере алады. Осыған сәйкес кәсіпкерлер палатасында пилоттық жобаның ережелерін түсіндіру мақсатында пресс-конференция болып өтті. Байқауға өздерінің эскиздерін ұсынған кез келген адам қатыса алады. Ұйымдастырушыларын айтуынша, іріктелініп алынатын мектеп формасын үлгілері Қазақстан Республикасының ұлттық стандарттарына сәйкес орындалуы тиіс. Жалпы конкурс 2 кезеңнен тұрады. Алдымен ұсынылған эскиздерін ішінен іскерлік және қатан стильде орындалған киім үлгісі таңдап алынады. Ал соңында Қарағанды облысындағы 1-4 сынып оқушыларына бірыңғай мектеп формасын енгізу үшін ұсынылатын 5 үздік эскиз таңдалады. При разработке дизайна очень важно учитывать именно. Бұл өте өзекті мәселе. Өткені біздің облыстың мектеп формалары бүгінгі таңда сапаға, стандарттарға сәйкес келмейді деп ойлаймын. Бізде талғамы биік әрі дарынды дизайнерлер өте көп. Және дизайнды әзірлеген кезде ұлттық стандартқа сай келуі өте маңызды. Осыны ескерсе екен деймін. Сондай-ақ киім өте ыңғайлы әрі әдемі болу керек. Әрине алдымен материалдың сапасына мән беретін боламыз. Бізде гимназиялар, орта білім беретін мектептер болғандықтан бірнеше нұсқаларды қарастырамыз. Және ата-аналардың да қалталары көтере алатындай баға болуы тиіс. Бүгінде Қарағанды облысында 6 кәсіпорын мектеп формасын тігумен айналысады, және олар да пилоттық жобаны жүзеге асыруға қатысады. Ұйымдастырушылардың сөзінше, тауар өндірушілердің санын барынша тарту, тек ірі кәсіпорындар ғана емес, сонымен қатар алыс аудандарда орналасқан өндірушілер тіпті ательеде жұмыс істей алады.
Біз сәтті шыққан әрі заманауи эскизге сәйкес 5 форманы таңдап аламыз. Оны таңдауға ата-аналар комитетте көмектеседі. Бұл тігумен айналысатын кәсіпкерлерге де қатысты. Біз бірінші қадамды жасаймыз, яғни кіші сыныптардан бастаймыз. Ата-аналар комитетінің мүмкіндігіне қарай әрбір мектеп ұнаған эскизді өздері қалайтын материалды таңдап алады. Бірінші кезең бойынша өтініштерді қабылдау мерзімі 30 маусым. Комиссия мүшелері ең ұнаған эскизді таңдағаннан кейін кәсіпорын үлгілерді тігіп бастайды. Дайын болған формаларды арнайы ұйымдастырылған көрсетілімнен көруге болады. Ал екінші кезең шілденің 2-сінен бастап 15-сіне дейін жалғасады. Айта кету керек, егер жоба сәтті шықса, ұйымдастырушылар тек Қарағанды облысында тоқтап қалмай, еліміздің бүкіл білім беру жүйесін енгізуді жоспарлап отыр. Айжырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мене ертен біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Облысымыздың мейірбекелеріне, Ресей дәрігерлерінен тегін кеңес алып, тәжірибе алмасуға мүмкіндік туды. Омбы қаласынан келген қос маман өңіріміздің дәрігерлеріне шала туған нәрестеге қалай дұрыс көмек көрсету керек, және үлкендерге көрсетілетін қызмет түрлері туралы түсіндірді. Үш күнге созылатын оқыту жиынынан аймағымыздан жұмылдырылған 300 мейірбеке қатысып, арнайы сертификаттармен марапатталатын болады. Ресей мемлекетінен келген аққалаттылар алғашқы кездесуді облыстық перинатальды орталығында өткізді. Ол жерде қонақтар жергілікті мейірбекелерге шалатуға нәрестеге алғашқы көмекті қалай көрсету керектігін түсіндірді. Көрші мемлекеттен келген медицина ғылымдарының кандидаты дәрігер неонатолог Александр Юрьевичтің сөзінше, бүлдіршіндер көп жағдайда перинатальды кезеңде көз жұмып жататын көрінеді. Сол себепті де ол балаға туылған кезде дұрыс күтім мен көмек көрсетілу керектігінде атап өтті. Сегодня будет уникальная возможность посмотреть на наших манекенах. Бүгін біз өз білгенімізді қарағандылық дәрігерлерге үйрететін боламыз. Ол жерде шала туған балаға қалай көмек көрсету керектігі жайлы түсіндіреміз. Өмірге келген нәрестелердің көбі перинаталды кезеңде қаза болып жатады. Ондай жағдайды болдырмас үшін жақсы көмек пен күтім көрсету керек. Бұл шараларды өткізудегі негізгі мақсат тәжірибе алмасу, бір-бірімізге бар білгенімізді үйрету. Ал Ресейден келген екінші маман аймағымыздың аққалаттыларына үлкен адамдарға қалай дұрыс көмек көрсету керектігін түсіндіреді. Айта кету керек, Екатерина ханым Кеншілер шаһарына екінші мәрте ат басын тіреп отыр. Ол кісі осыдан 3 жыл бұрын шаһарымызға келіп, өз білгенін біздің дәрігерлерге үйреткен еді. Осы жолда тағы келгеніне аққалатты дән риза. На вашей гостеприимной земле я нахожусь уже второй раз. Кеншілер шаһарына мен екінші мәрте келіп отырмын. Бұл қаланың маған қонақ жайлығы өте ұнайды. Мұндай шаралардың ұйымдастырылғаны дұрыс деп ойлаймын, себебі біз өз ара тәжірибе алмасып, бір-бірімізге көп нәрсені үйретеміз. Бұл жиындар сәтті өтеді деп ойлаймын. Ресейлік дәрігерлер денсаулық сақтау басқармасы мен қаламыздағы жоғарғы мейіргерлік колледжінің мамандарының өтініші бойынша келген екен. Бұндағы негізгі мақсат екі елдің дәрігерлері өзара тәжірибе алмасу болып табылады. Сондай-ақ денсаулық сақтау басқармасы бұл оқу жиындарын облысымыздың дәрігерлеріне тегін түрде ұйымдастырып жатыр. Бүгін бізде қонақта 3 күн бойы денсаулық саласының басшыларын шақыруменен бір-біріміздің қолдауының арқасында, шарапат ұйымының арқасында біз қалада Омбы қаласынан медицина колледжінің қайта дайындау колледж орта бұл мамандарды осында қонаққа шақырып мастер-класс өткізіп отырмыз. Жалпы бұл колледжбен 5 жылдан асып кетті. Біздің өзіміздің келісім шартымыз бар. Біз олар осыдан 3 жыл бұрын келген, одан да бұрын келген. Келіп осында біздің орта бұл мамандарымен медсестра, фельдшер, акушерка осыларменен жаңа мастер-класстар өткізіп жүр.
ресейлік дәргерлер өткізіп жатқан оқу шараларына облысымыз бойынша 300 мейірбике қатысады. 3 күнге созылатын шараның қорытындысы бойынша барлық қатысушыларға қонақтар сертификат табыстайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жас құтқарушылар арасында слет өткізіліп, мектеп оқушылары өзара сайысты. Облыстық жарысқа 10 команда қатысты. Сайыстың негізгі мақсаты балаларға төтенше жағдайда өрт қауіпсіздігімен алғашқы көмек көрсетуді үйрету және салауатты өмір салтын қалыптастыру. Жарыс басталмас бұрын төтенше жағдайлар департаментінің басшылары шараны салтанатты түрде ашып берді. Одан кейін облыстық жарысқа қатысушыларға тиісті тапсырмалар берілді. Онда табиғатта суда құтқару іздестіру жұмыстары, алғашқы медициналық көмек беру, өрт викторинасы, газет конкурс сияқты физикалық, логикалық тұрғыда сайыстар болды. Осы шара жалпы жас балаларды салауатты өмірге баулуға немесе жаңағы азаматтық қорғаныс саласындағы өзінің бір болашақтағы үлкен өмірдегі бір дайындығы, бір төтенше жағдай орын алған жағдайда бір өзінің бір жақын адамдарына көмек көрсете алатындай сол себептен осы жарыстар ұйымдастырылды. Жарысқа Қарағанды мен айналасындағы қалалардан және шет жаңарқа Осакаровка аудандарынан жалпы 10 команда қатысты. Құтқарушылары арасында 13-17 жастағы жасөспірімдер сайысты. Сайысқа Балқаш қаласынан да келген. Өткен жылдары Теміртаулық балалар үйінің командасы Беларусиядан жүлдегер болып оралған. Бұл команда да өз қаласында жеңіске ие болып, халықаралық жарыстарға қатысуға үмітті. Біз қала ішінде бүкіл мектеп арасында бірінші орын алдық. Және де бізге сұрақ қойды, облысқа барғылары келе ма деп. Біз ойламай я дедік. Облысқа біздің ойымызша мықты дайындадық, мықты дайындалдық. Бірінші орын алуға үміттенеміз. Шара барысында жарысқа келгендерге арналған апатты құтқару техникалары мен құралдарының көрмесі ұйымдастырылды. Жеңімпаздарға республикалық жарыстарға жолдама берілді және естелік сыйлықтармен марапатталды. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандық полицейлер күніне орай Сұрыптау кентінде ауқымды шара ұйымдастырылды. Мерекелік кеш аясында өткен жылы үш адамды өрттен құтқарып алып шыққан қос тәртіп сақшысы марапатталды. Бір сағатқа созылған концерттік бағдарламаға аталған ауданның тұрғындары мен ішкі істер басқармасының қызметкерлері қатысты. Іс-шара аясында Танатов Сержан мен Жұманов Асыл марапатқа ие болды. Олар өткен жылдың 90 айында үш адамды өрттен құтқарған болатын. Айтуларынша сол уақытта екеуі түнгі кезекшілікте жүріп, алыстан өртеніп жатқан жер үйді көріп, тез арада сол жерге жетіп, тұрғындарды құтқарған. Бұл қос азамат теміржол полиция бөлімшесінде қызмет атқарады. Танатов Сержан ішкі істер органдарында 2010 жылдан бастап жұмыс жасаса, Асыл 2013 жылдан бастап инспектор міндетін атқаруда. Қос полицей өз әрекеттерін батылдық деп есептеп, ерлікке балап отқан жоқ. Сөздерінше қиын сәтте қол ұшын беру кез келген азаматтың міндеті. Жер үйлерінің арасында өрт шыққанын байқап, біз әріптесіміз екеуміз дереу сол жаққа бағытталып, адамдардың өмірін құтқару болды. Жақсы сезімде осы марапатта осындай құрмет көрсетіп жатқан басшылыққа бәріне алғысымыз шексіз. Осы Қазақстан Республикасының ішкі істер қызметкерлері мерекесімен барлық әріптестерімді шын жүректен құттықтаймын. Енді қайта кетсек, әр қызметті таңдаған себебі енді өзім кіші бала кезден бері арманым болды. Өзіміздің де ағайын жолында, ағайын туғандарымда осылай ішкі істер органдарында істеді, солар сияқты болам деп болдым. Жақсы көңіл күйдемін. Көңілім жақсы. Рахмет. Жақсы марапат болып отырмын. Бұл кешке сол 90 айында үй өртеніп, өзі ажал аузынан қалған Майоров Александр да қатысты. Ол өзін және отбасын құтқарған тәртіп сақшыларына алғысын жеткізді. Мен бұл қос азаматқа тек алғысымды айтқым келеді. Олар мені және отбасымды өрттен құтқарып алып шықты. Мұндай батыл қадамға кез келген адам бара бермейді. Оларға көп рахмет. Барлық тәртіп сақшыларын келе жатқан мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Теміржол полиция бөлімінің қызметкерлерінің айтуынша Асыл мен Сержан өмірде де қарапайым, әрдайым көмек қолын созуға дайын тұратын азаматтар екен. Сондай-ақ аталған бөлімшенің басшылығы осындай қызметкерлері барына мақтанатын көрінеді. Сегодняшнее мероприятие приурочено
Бұл мерекелік шара Қазақстан полициясынан құрылғанына 26 жыл толуына орай өткізіліп отыр. Бұл жерде біз қос азаматымызды марапаттадық. Олардың жасаған жұмысы келер ұрпаққа үлгі болатынына сенемін. Мұндай әріптестеріміз болғанына біз қуанамыз. Жұманов Асыл мен Танатов Сержанды әріптестері марапаттап, бағалы сыйлықтар табыстады. Ал полиция қызметкерлерінің мерекесіне орай ұйымдастырылған шараның соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Бір сағатқа созылған кеш келген қонақтар мен қала тұрғындарына ерекше көңіл күй сыйлады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.